Ақмола облысында алдағы жылдары сүт зауыттарының жүктемесі 90%-ке жеткізіледі, яғни сүт өңдеу кәсіпорындарының барлығы дерлік толық қуатта жұмыс істейді деген сөз. Ал қазір бұл көрсеткіш еліміз бойынша 50 аймақта 65%-тің шамасында. Ол үшін 2 жылдың ішінде бірнеше ірі тауарлы сүт фермасы іске қосылады. Елорда іргесіндегі Шортанды ауданынан бой көтерген бұл фермаға қазірдің өзінде шетелден 123 бас сиыр сатып әкелінген. Ал сауын залының құрылысы жақында аяқталады дейді мұндағылар. Нысанда бір мезетте 24 сиыр сауылады. Ферма алғашында ауысымына 2 тонна сүт бермек, ал кейіннен бұл көрсеткіш 5 есеге дейін өседі, яғни мал басы көбейеді. Жоспарымыз тағы да екінші ангар 600 басқа салайын деп отырмыз. Тағы да сүт өңдейтін цех салайын деп отырмыз 10 тонна сутқа. Біздің продукциямыз Нұрсұлтан қаласында, Қарағанда, Көкшетау, Петропавловск қаласында да болады. Мұнда қазір 10 шақты адам еңбекпен қамтылған, ал сауын залы іске қосылса, тағы 5-6 адам, яғни сауыншылар жұмыс қалынбақ. Жалпы өңірде биыл осындай ірілі ұсақты 18 ферма ашылған. Сүт зауыттарына жеткізілетін шикізаттың 25% міне солар беріп отыр дейді мамандар. Енді олардың қатары тағы 4 ірі шаруашылықпен толығады. Нысандардың әрқайсысында кемінде 1000 бас сүтті сиыр байлауда болады. В результате вот этих всех мероприятий. Осы шаралардың нәтижесінде облыста сүт 40 мың тоннаға көбейеді. Егер қазір біздің фермалар мен жекелеген қожалықтар 390 мың тонна сүт шығарып отырса, алдағы 2 жылда бұл көрсеткіш 400 мыңнан асады деген сөз. Міне, бұл сүт зауыттарына баратын нағыз сапалы шикізат. Ал облыста 15 сүт зауыты бар. Оларға жылына 150 мың тоннаға жуық шикізат қажет. Мамандандырылған тауарлы сүт фермаларын ашудағы тағы бір мақсат қарапайым халықтан жиналатын сүттің көлемі соңғы жылдары азайып бара жатыр дейді сала мамандары. Әсіресе қыста күрт кемейді. Ал өңдеу кәсіпорындарына қашанда тұрақтылық қажет. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.